Бұл серия өте керемет шықты деген ойдамын, достар. Қараңыздар, достар, ана постройка өте керемет. Міне, достар. Қалайсыздар, ең керемет жазушылар мен подписчиктер, арсыңдар қашамачо және де Жако, достар. Біз бүгінгі видеомызда Майнкрафттың 15 бөлімін жалғастыратын боламыз, достар. Сіздерге рахмет, алдыңғы видеода, достар, лайктар, комментарий жазып, достар, сіздер подписаться етіп жатқандарыңа, достар, сізге үлкен үлкен рахмет, достар. Енді ең бастысы, достар, сізге үлкен рахмет айтатыным, достар, уже менің каналымда 900 подписчик болды, достар. Сол үшін сіздерге үлкен үлкен рахмет, достар. Енді, достар, сіздер видео басталмастан бұрын, достар, мен сіздерден бірдеңе сұрап кетейін деп едім, достар, өтінемін сіздерден. Яғни мен, достар, алға қарай мен андай не істеймін деп ойлап тұрмын, яғни сұрақ жауап дейтін білетін бар. Сіздер маған сұрақ қоясыздар, мен соған жауап беремін, достар, өтемін. Енді сол сұрақ жауап бұйыртса, сондай не шығады, яғни сондай видеолар шығып тұратын болады, достар, бұйыртса. Достар, өтем, сол себептен комментарий сіздердің өздеріңіз сұрақтарыңызды жазып кетіңіздер. Және де, достар, өтем, ол типа сұрақ жауаптың несі, типа андай правила дейді, сондайдың бірі, достар. Өтем, менің андай немді қатты жазбай ақ қойыңыздар, достар, өтем. Мен жасымды сұрап, нешеде екенімді, андай қай жаққа тұратынымды, өтінемін, достар, сұрамай ақ қойыңыздар. И өкінішке орай, достар, мен оған жауап бере алмаймын, достар. Сол себептен менің өзімнің андай жасымды өзім типа былай, өздеріңіздің былай сұрақтарыңыз болса, қоя беріңіздер. Мысалы, қандай немен монтаждайсың, мысалы, ой, қандай программамен монтаждайсың или қандай программамен түсіресің, достар? Сондай сұрақтар көп қой жалпы деп ойлаймын, сұрақ көп деп ойлаймын, достар. Сол себептен сондай бір сұрақты қойсаңыздар, жақсы болар еді. Яғни мен өз басыма, жеке басыма жайлы өтінемін, достар, сіздерден сұрақ қоймай ақ қойыңыздар. Өкінішке орай, мен оған жауап бере алмаймын, достар, кешірім өтінемін сіздерден. Енді, достар, өзіміздің видеомызға келейік, достар. Енді біз бүгінгі видеомызда 15 серия, достар. Білетін боларсыздар, мен сіздерге алдыңғы серияларды айтып жүремін, достар, мен сіздерге, яғни топ комментарий арнайы бөлім істейміз деп, достар. Енді сол біз бүгінгі видеомызда осы неге сіздерге арнап топ комментариялар, достар, енді бәрілеріңіз сыю үшін, достар, сондай бөлме істейтін боламыз. Яғни кішкене қатты үлкен емес, нормально үлкендігі өте бар, жеткілікті, достар. Енді бұйыртса, комментарий жазсаңыздар, бәрілеріңіз сияды деген ойдамын, достар. Енді мына, достар, енді көп сөйлей бермей, бұл видео кішкене ұзақтау болып кетіп жатуы мүмкін или болмауы да мүмкін, достар. Сол себептен кешірім өтінемін, егер ұзақ болып кетіп жатса, достар. Енді біз мына сериямызда мә, ой, қайтадан қақлайын деп отырмын, достар, кешірім өтінемін. Яғни, достар, қазір Жако дейтін өзі бастап кеткен, достар. Жалпы мынау мен, достар, екінші кадрым, достар. Енді менің кешірім өтінемін, Нурик, сен бұл жерден қарап отырсаң, мен жалпы, достар, бірінші кадрына мен, яғни подписчигім келген. Өкінішке орай, мен ол кадрым өз өзіме ұнамай қалды, яғни көп мылжыңдап кеттім, достар. Сол себептен ол кадрды кетіріп тастап, сосын, достар, қайтадан түсірейін деп ойладым. Нури, егер де сен бұл видео қарап отырсаң, сенен үлкен үлкен кешірім сұраймын, кешірім, достар. Енді біздің немізде, міне, мына жаққа, достар, мына арнайы топ комментарий арналған бөлме. Ал, достар, мына жақ дейтін мен қазайын деп жатқан жағым, достар, бұл менің, яғни істейтін, яғни сіздердің, мысалы, сұрақтарыңыз болады, сондай сұрақтарға жауап беретін бөлме болады, достар. Достар, қазір көп сөйлей бермей ақ қояйық, достар. Біз мына тесік не үшін ашық тұр десеңіз, достар, бұл тесікке дейін мен, яғни, қазуым керекпін. Білемін, мынау нешінші. А, достар, мен айтпақшы, ой, қайта ұмытып кеттім, достар, кешірім өтінемін. Яғни не істеймін деп ол айтып қалады, істеуім керек адаммын, достар, яғни лопатка істеп келемін деп адаммын ғой жалпы. Сосын видео бастап ұмытып кетіппін, кешірім өтінемін сіздерден. Яғни онда қазір лопаткамды барып алып келейін, достар. Бізге железо менде бар ма? А, жоқ, мен даже а, мә, достар, иә, айтпақшы, железо қайда? Иә, міне, мына ішінде 35 бар, өте керемет. Енді бізге осы керекті екеуін істеп алсақ, енді артық етпейтін болар деген ойдамын. Яғни керек болып қалар, жақсы, ештеңе емес, бір жағынан артық болып қалса, алға қарай керек болып қалар, достар. Мынау, достар, мынау енді сіздер до конца көрсетпей ақ қояйын, достар, мына ішін. Достар, мына Жако дейтін өзі айтқан, яғни өзі ішінің андай әдемілігімен өзім айналысамын деп, достар. Енді мен оған, өкінішке орай, жалғаса алмаймын, яғни көмектесе алмаймын, достар. Енді мен білетін боларсыздар, сол не вообще неге жоқпын, достар. Яғни мен типа андай дизайн жағынан, әдемілік жағынан вообще жоқпын, сол себептен мен оған қатты кірісе алмаймын. Қазір мына жақта блокты қаздық, енді біз сол блокқа дейін қазуымыз керек. Иә, міне, өзіміздің блогымызға жеттік. Енді өйстіп, бірақ анау қазір мына жетінші екен примерно, анауының не болар, типа бірдей болар деп ойлаймын. Егер де Жако жалпы айтпаған қай жерге дейін қазу керек екен ар жағын. Қазір, достар, енді сонда да анаумен бірдей етіп қазып тастайын. Жоғарыны қазып тастайын, достар. Енді бірақ, достар, мына менің немнен, кадрынан кішкене қызықсыздау болып жатуы мүмкін, достар. Сол себептен сіздерден кешірім өтінемін. Және, достар, Жако дейтін, достар, жақында, білмеймін, жақсы, достар, айтпай ақ қояйын, достар. Бұйыртса, әйтеуір, Жаконың айтуы бойынша, достар, ол жақында канал ашуы керек. Мен егер де қателеспесем, өзінің айтуы бойынша жалпы сөйтіп айтқан, егер қателеспесем, достар. Жақсы, оған ол неге қатты не істемей ақ қояйық, яғни мән бермей ақ қояйық ол сұрақтарға. Ендеше қазір, достар, мына өзіміздің осы, достар, яғни мен сіздерге қазір көп заттар сөйлемей жатуым мүмкін, яғни ұмытып қалып отырмын бір жағынан, достар. Мынау қазір ыңғайсыз уақытта түсіріп отырмын, достар. Мына жоқ, ыңғайсыз уақытта бұл Майнкрафттан емес, яғни шын өмірдің ыңғайсыз уақытта түсіріп отырмын. Сол себептен кішкене сөйлейтін тип сөздерім аз болып жатуы мүмкін және де андай видео кішкене ускорениелер көп болып кетіріп жатуы мүмкін. Бірақ, достар, мына видеоны да паузаға қойып тастауым мүмкін, себебі, достар, енді сіздердің мындай үндемей жүрген, мысалы, өйстіп қазып жатқан сіздерге босамыз қызық емес. Сол себепті сіздердің уақыттарыңызды алуым да мүмкінмін. Сол себептен Жако міне келіп көріп кеткен. Қазір Жакодан сұрап жіберейін, достар, қазір Жакодан сұрап жіберейін, яғни қай жаққа дейін қазу керек екенін. А, достар, иә, міне, сіздер көріп тұрған Жако ой жазған, яғни сырт жағынан топырақ сал деп. Достар, енді сырт жағынан топырақ сал деген не десеңдер, мынау, достар, көрдіңіздер ма? Тоқта дейді. Қайсы, неге тоқта деді екен? А, иә, бірдеңе жазып жатқан секілді. Қайсы, не істеп жатыр? А, мына сондай земляларды алып, яғни сыртын жауып тастай беру керек секілді ғой, достар. Мынаумен почти бірдей етіп. А, достар, кешірім өтемін, ана до конца көрсетпейін деген екенмін. Ой, ұмытып кетіппін, жарым, кешірім өтемін, достар, сіздерден. Яғни, достар, енді қазір, достар, қазір ускорение или қиылып кетіп жатыр, видеоны қиып тастауы да мүмкін, достар. Енді видеоның ұзақтығына байланысты, яғни монтаж істеп жатқанда, қазір мынау ускорение или сол қиылған жердің біреуі болады. Себебі, достар, мындай етіп сізге отырған, үндемей отқан, достар, сіздерге қызық емес, сол себептен. Міне, достар, өзіміздің постройкамыз бітті, достар. Ана постройка өте керемет болып шықты деген ойдамын, достар. Ана кам постройка Жакосы, үлкен үлкен рахмет кам сен бұл видео қарап отырған. Бұл постройкам сам кам жестко постройка, шын айтамын, достар. Шынымен дизайн жағынан өте керемет. Және, достар, мен осы видео қосылайын деп жатқан Сикош лайт дейтін, яғни Сикош қосылған, саған рахмет. Яғни менің осы неме қосылғаны, яғни, достар, ол менің подписчигім, саған үлкен үлкен рахмет менің осы неме қосылғаным. Достар, бұл серия өте керемет шықты деген ойдамын, достар. Қараңыздар, достар, ана постройка өте керемет. Міне, достар, ана постройка сыртынан қарағанда кәдімгі жестко болып көрінеді, достар. Мына кәдімгі сырты кәдімгі анау типа андай, в общем, әдемі, достар. Мына мына қызыл полосы бар, мына жақта кәдімгі андай кирпичный блок, меш, анда қайда бару керек екен, мындай лампочка. Достар, әсіресе мен осыны нені өте жақсы көремін. Мындай типа дизайн тұрады ғой, иә, ағаш тұрады да, соның жеріне мындай лампочкалар өте керемет болып, әдемі көрінеді деген ойдамын, достар. Ол сіздерге де сондай ұнайды деген ойдамын, достар. Мына қараңдар енді, мынау, достар, мынау оң жақ пен сол жақ бар, достар. Енді қараңдар, мынау оң жақ, достар, біздің основном, яғни коммент шығаратын жер. Мына даже Жако жазып қойған, мына даже Жако жазған көрінеді. Жако, саған үлкен үлкен рахмет. Маған осындай нені маған бәрін істеп беріп жатқан, саған от души үлкен үлкен рахметімді айтамын, достар. Мына мына тату топ комментарий, яғни кәдімгі сіздерге арналған, сіздердің топ комментарияларыңызды сұратын жерге арналып қойған. Өйстіп кіріп келген, достар, кәдімгі мына жер әдемі деген ойдамын. Кәдімгі, достар, мына жақтан әдемі вид көрінеді, яғни кәдімгі даланы. Кәдімгі мына жақта кәдімгі, достар, топқа, ой, кешірім өтінемін, яғни, достар, кәдімгі мына жаққа топ комментарий кәдімгі сияды деген ойдамын. Мысалы, ойлаңыздар, мына примерно бір 50-60 шақты комментарий, ой, сияды деген ойдамын примерно, достар. Кәдімгі өте кәдімгі керемет істелген бөлме. Кәдімгі мына қараңыздар, достар, мына кәдімгі әдемі жестко істелген, кәдімгі факел, кәдімгі түнге қарай вообще әдемі болып тұрады, достар. Кәдімгі мынау не десең, не десеңдер, достар, мынау дейтін ана типа ненікі ғой, ой, білетін боларсыздар сол. О, в общем, андай не тұратын, в общем, андай бір зат тұратын. Және, достар, мындай багты көрдіңіздер ме? Или мынау баг емес, или өзі сондай ма? Қараңдар, достар, мына, мысалы, мына жоғарында бар емес па? Бүгін не істейтіндер еді? Ой, істей көрші. Біз бүгінгі сериямызды осы сен көріп тұрған осы топ комментарий істегенбіз. Егер сен бұл видео қарап отырсаң, енді қараңдар, достар, сіздер айта беремін. Мындай, мысалы, мындай ақ не болады, көріп тұрсыз ғой да, мына мындай қара нені, сызық, мысалы, соны ол осы жерде тұрады, бірақ мына ашқанда неге ол мына жаққа қарай кетіп қалады? Ой, білмеймін, или ол өзінікі ма. В общем, достар, міне, мына жақта, сосын мына жақта мынандай. Ой, достар, кешірім өтінемін, яғни видео тоқтап қалып жатқан. Достар, мына кешірім өтінемін, ол егер сіздерге мешать етіп жатса, яғни сіздерге кедергі келтіріп жатса, достар, сізден үлкен үлкен кешірім сұраймын. Достар, енді ол ештеңе етпейді деген ойдамын. Достар, сонда жалғастырайын. Мынаны қараңыз, достар, мына жақта студия дейтін, мына студия кәдімгі, достар, мына жақта вообще жестко істеген. Мына қараңыз, бүйтіп кіріп келген мына жақта. Енді мынау типа мынау, достар, қараңдар, мына жақ өте әдемі істелді деген ойдамын. Достар, мына жақ типа не, ана типа кнопка дейді ғой ютубта, андай белгісін білетін боларсыз. Енді кішкене мына жерін біз істей қалып, мына жерін істеуге болатын еді, бірақ, достар, ана жерін істесек, бірақ мына сіздердің айналасында қызыл не болмай қалады. Сол себепті тек Жако тек осы жерін істеп қойған. Достар, сол оның өзіне әдемі көрінетін секілді деген ойдамын. Достар, кәдімгі сіздерге ұнайды деген ойдамын. Достар, кәдімгі мына жақ жестко істелген, яғни студия. Достар, біз сол мына жақ студия не үшін десеңіздер, достар, бұл яғни біз айттық қой, яғни біз сұрақ жауап істейміз деп, яғни сіздер сұрақ қоясыздар, біз андай ответтеріміз. Достар, енді бұл не, яғни осындай не контент, яғни біздің осындай неміз сұрақ жауапқа арналған. Достар, ол өйстіп жалғаса беретін болады, бұйыртса. Достар, осындай неміз, яғни осы сұрақ жауаптарға жауап беретін біз сондай осыны типа андай контент, контент емес, у, яғни қалай айтады, достар, в общем, сондай не жалғаса береді. В общем, сұрақ жауапты алға қарай сіздер ой сұрақ қоя берсеңдер, біз соны теріп теріп осыны сұрақ жауапқа арнайы сондай осындай нелер жауап беретін боламыз сіздердің сұрақтарыңызға. Достар, бұл студия основной осы жерге істелген, кәдімгі сұрақ жауаптар және, достар, бірақ ол тек қана соған арналмаса, достар, ол өте керемет деген істелген. Ойнау, мына жақта лампочка, кәдімгі ютубтың кнопкасы, гүл. Вообще, достар, мына жақта жестко, кәдімгі сөз жоқ істелген мына жақта. Бірақ мына флагқа кішкене сурет салып қойған әдемірек көрінер еді. Жақсы, достар, енді, достар, олай болса не, яғни кәдімгі мына жақта несі бар, костер. А, бұны да сіздер көрдіңіз, а, көрмеген сияқтысыздар. Достар, мына жақта кәдімгі костер. Достар, кәдімгі мына жақта как положено, кәдімгі жестко істелген деген ойдамын. Достар, енді мынау не, яғни, достар, енді мына видео кішкене қысқалау болып кетіп жатуы мүмкін. Егер ол видео, мына видео қысқалау болып кетіп жатса, сіздерден кешірім өтінемін. Достар, енді сонда да, достар, бұл видео өте керемет шықты деген ойдамын. Мындай постройка, яғни сіздерге арналған, яғни топ комментарий істегенбіз. Достар, енді бірақ, а, мә, жоқ, жақсы, достар, айтпақшы, ұмытып кеттім ғой. Иә, достар, мен алдыңғы серияда топ комментарий істеген жоқпын. Достар, неге десеңдер, видео 20 минуттық, 22 ма, әйтеуір сондай минуттық болып кетті. Бір жағынан ол, бір жағынан уақыт созылып кетті. Сол себептен, достар, біз топ комментарий істемей қалдық. Қазір, достар, құттай видео паузада тұра тұратын болады. Сосын барып, достар, сіздердің топ комментарияларыңызды примерно мына жаққа ма, мына жаққа ма, әйтеуір, достар, осы жерлерге ма, достар, сіздердің топ комментарияларыңызды қайтадан шығаратын боламыз. Достар, енді, достар, мына жаққа бөлме, яғни мына серия лайк, коммент, ең басты подписаться ету тұрады деп ойлаймын. Және, достар, енді біздің мақсатымызды білетін боларсыздар, яғни, достар, 1000 подписчикке жету. Біздің, достар, уже 106 подписчик болдыңыздар, сол үшін сіздерге үлкен үлкен рахмет. Уже соны тек қана 94 подписчик қалған, достар, соны өтеміз. Достар, сол 94 подписчикті қосыңыздар. Сосын барып, достар, 1000-ға жеткен соң, достар, алға қарай көре жатырмыз. Сені айта алмаймын не істейтінімізді. Өкінішке орай, әзірше бір жағынан планда жоқ та. Жалпы планда бар, бірақ оны әлі типа андай реализация дейді, ол әлі істелген жоқ. Сол себепті, достар, 1000-ға жетейік, сосын барып, достар, өздеріңіз бәрін көретін боласыздар. А, иә, рахмет, яғни топ комментарийін Жако өзі әкеліп тастаған. Достар, саған үлкен үлкен рахмет, Жако, сен әсіресе саған кім үлкен үлкен рахмет от души. Енді, достар, мына топ комментарий примерно осы жерге істейміз. Достар, қазір видео топ паузада тұра тұрсын. Сіздердің комментарийіңізді таңдап, үш комментарийні таңдаймыз да, сосын барып, достар, сіздермен бірге жалғастыратын боламыз. Достар, міне, достар, біз өзіміздің де топ комментарийларымызға келдік. Достар, ема, достар, сіздер дейтін топ комментарий, достар, басын айтуға ұмытып кеттім, өтінемін. Достар, енді мына видео өте комментарий жазыңыздар. Достар, менде тек қана үш адам комментарий, ол, достар, өте аз. Достар, өте өтінемін, достар, мен комментарий жазып кетіңіздер, сен топ, сен біргенде, өтінемін. Достар, мен шын айтамын, комментарий өте аз болып қалыпты. Достар, мен кешірім өтінемін. Енді өзіндік те бір себептер бар. Енді бір апта видео шығып қалды, достар, енді ол себепті ол кінә өзімнен. Достар, енді кешірім өтінемін сіздерден. Енді, достар, өтінемін сіздерден. Енді қайтадан, достар, топ комментарий деппін ғой, ой, кешірім өтінемін. Яғни, достар, өтінемін, комментарий жазыңыз, жазыңыздаршы. Достар, енді мен сіздердің андай типа активностьтарын просто көргім келеді комментарий жазып. Яғни, мысалы, мен кейбір кезде мойындаймын, мен андай видео түсіргім ана түсіргім келмей қалатын кез болады. Достар, Сол кезде, достар, именно комментарийға байланысты шығаратын боламыз, достар. Сол себептен өтінемін, достар, обязательно маған комментарий жазып кетіңіздер, яғни мені қолдап кетіңіздерші, өтінемін, достар. Енді, достар, біз енді көп сөйлемейік, өзіміздің топ комментарийларымызға да келейік. Мына, достар, мына сіздер көріп тұрған топ комментарияның бірінші Казеки kz-тен келген, достар. Енді топ бірінші, екінші онда орын жоқ, достар, мен тек примерно тек айта салып жатқаным. Достар, міне, ең бірінші топ комментарий, ой, әртүрлі, әртүрлі, әртүрлі қылады. Казеки kz сен деп андай бір смайл жіберген, бірақ анау қандай мағынада жіберген, түсінген жоқпын. Жақсы, онда оған бәрін бермей қояйық. Саған да рахмет, осы маған комментарий жазып жатқан соң үлкен үлкен рахмет. Міне, топ комментарий, екіншісі топ комментарий екен. Ол екінші адам Жандос kz-тен келген. Топ видео екен, дами беріпті, яғни саған да рахмет, ол маған осындай комментарий жатқан және менің кәдімгі әрбір почти видеома осындай маған комментарий жазып жүргендеріңізге, мысалы, Жандос, саған үлкен үлкен рахмет. Яғни мен осы әрбір видеом осындай комментарий жазып жүрген. Және топ үшінші комментарий Сикошландтен келген, достар. Ол дейтін маған ұзақ жазған, достар, өздеріңіз қараңыздар. Ол міне, мен қасымда бар Сикошланд, не өзі, яғни, достар, не оның жазған комментарий просто өте көп болып кетті. Сол себептен, яғни, достар, енді Сикошландтың несі өте көп болып кеткен, мына неге істемей қалды, өкінішке орай, достар. Енді, достар, енді біз бүгінгі видеомызды аяқтайтын болармыз, достар. Сен болған мен әрқашан Мачо және Жака және Сикош, достар, яғни менің подписчигім, достар. Мына біз, ой, достар, онда біз бүгінгі видеомызды аяқтайтын болармыз, достар. Енді мына сіздерге бұл видео өте ұнады деген ойдамын, өте керемет болып шықты деген ойдамын, достар. Енді мына видео, мына постройка, достар, өте керемет, кәдімгі жестко постройканың бірі десе де болады, достар. Енді бұндай постройка білмеймін, бір адамдарда болған болар. Өз басым, достар, мына майнкрафтерлерде мұндай істеген көрген жоқпын, достар. Енді бұның бәрі сіздер үшін, достар. Сол себепті бұл видео лайк және, достар, комментарий жазыңыздар, өтінемін, достар. Мен тек қана анда үш адам комментарий өтінемін, достар. Анда тым болмаса 10-15 адам комментарий болса, жеткілікті, достар, өтінемін. Тек 800, 900 подписчиктен тек қана 10 комментарий шығара қалай жаза аласыздар ма, өтінемін сіздерге. 10 адам керек или ол аз десеңдер, достар, одан да көп жаза аласыздар, өтінемін, достар. Сол себептен, достар, өтінемін сіздерден, сол себепті комментарий жазыңыздар және, достар, ең басты подписаться етіп, 1000-ға жеткізуді ұмытып кетпеңдер, достар. Онда біз бүгінгі видеомызды аяқтайтын боламыз, достар. Сізге бұл видео ұнады деген ойдамын, достар. Сіздермен бірге болған мен әрқашан Мачо және Жако және менің подписчигім Сикош. Қылады, саған рахмет, яғни мен бұл видеома келіп жатқаныңыздар. Онда біз бүгінгі видеомызды аяқтаймыз. Бәрін қош, адиос.